Сәлеметсіздер, достар, біз бүгін парктеміз. Иә, бүгін ауа райы күшті болып тұр, иә. Әшейінде ыстық болып тұратын еді, кеше жаңбыр жауғасын ба, иә. Бүгін бір күшті прогулкаға келдік. Қыздар, жүріңдер, былай ойнап қайтамыз. У. Ой, мыналар ағаш жұлып кеткен несі, ағаш жапырақтарды. Жүріңдер. Е, жүр, кеттік, не істеп жүр мынау? Жүріңдер, о, күшті. Ой, Айша. А. Ой, е, қой, шашпа. Қой, ашуланады қазір. Ұрсады, ана охранниктері бар. Ей, шашпа. Ей, ойла, қой, ей. Тоқтаңдар. Мыналар вообще айтқан тыңдамайды. Ей, жұлма. Ей, жұлма, қой, тұрсаңдаршы, мен сендерге бірдеңе айтам. Жұлма. Өлә, паркте білесіңдер ма? Ей, жұлма, жұлма. Зере, жұлма, тоқта. Айша, біліп бері кел, тастаңдар қолдарыңдағын, таста. Білесіңдер ма, паркте ше, естулерің бар ма өзі? Паркте ана бір-бір Потапин деген бар, білесіңдер ма? Ей, сендер қалай сенбей? Сол қазір сендер соны жұлып жатсыңдар, қазір тіріліп кетіп сендерге қарай келеді анау. Ей, өлә, шын айтамын сендерге. Жүріңдер. Өлә, әні. Әні, жер сілкініп жатыр. Ей, жер сілкініп жатыр. Ей, өлә, міне, сезбей тұрсың ба? Жер кәдімгі сілкініп жатыр. Мама. Ей, талдар қимылдап жатыр, әні. Айттым сендерге. Айттым сендерге, әні. Мама, достар, а, жер, өлә, құлаймыз. Айттым сендерге, ту, тыныштал. Жаңа кәдімгі жел сілкінгендей. Өлә, жел тұрып жатыр ғой кәдімгідей, көріп жатсыңдар ма? Шынымен айттым сендерге бар деп, сендер неғып сенбейсіңдер маған? Ана құстар ұшып жатыр, ана. Ана дүрс дүрс етіп жатыр. Өлә, қыздар. Жүріңдерші, өлә, қорқамын мен, мама, жүр. Кеттік. Өлә, шығамыз ба, не істейміз мына жақтан? Ана, өлә, ана тұр. Ана тұр. Ана тұр, өлә. Раяна, өлә, қоя тұрыңдаршы, ана тұр. Бә, жақындап көреміз. Өлә, ана, достар, достар, әне тұр. Мен бір Қалай шақырамыз оны, қалай шақыра? Шашпасын. Бар, бар, Потапин, бар, бар. Өлә. Ойбай, келе. Жоқ, жоқ, біз қыздар ғой, қыздар ғой, ренжімеңізші, қыздар, өтініш, қыз, бір бір кім еді аты? Бір Потапин. Өтініш, мен сізді танымайды екенмін ше, жаңа видеолардан естіп сондай көріп қалдым, өтініш. Әне, біз, өлә, Раяна сені төбелеске шақырып жатыр. Жоқ, жоқ. Кетіңіз. Жоқ, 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 жоқ. Айша, бері тұр. Кет. Жоқ. Раяна екеуміз жабайық та. Өлә, өтініш, біз сізге тиіспейміз, сіз де бізге тиіспей ақ қойыңызшы. Неғып жүрсіңдер біздің қасымызда? Біздің, менің орманымда неғып жүрсіңдер? Біз әшейін орманға каникулға шықтық деп не қылып жүргенбіз ғой. Арай әпше, қараңыз. Өтініш, тиіспеңізші қыздарға. Біз әшейін қыдырып жүргенбіз ғой, қыздар, айтсаңдаршы. Иә, біз әшейін каникулға шығып болған кейін қыдырып жүргенбіз ғой, яқта пикник жасаймыз деп. Иә, біз сізге тиіспейміз, сіз де бізге тиіспеңізші. Иә, біз сіздің өлеңіңізді күніге айтамыз ғой. Өтініш, иә. Жоқ, менің орманымнан кетіңдер. Сендерге талдарды кім рұқсат берді жұлуға, жапырақтарды? Өлә, Раяна, айттым сендерге, ту, айттым ғой сендерге. Орындайық та. Өтініш, біз қазір қайтамыз, кішкене ойнап қайтамыз. Иә, 10 ақ минут, 10 ақ минут. Кетіңдер дедім сендерге, әйтпесе бергелі бері тез. Қашыңдар, қыздар, қаш, қаш, қаш. Өлә, қыздар, қаш. Айттым сендерге, өлә, қыздар. Ана ұрам деп жатыр, не істейміз? Жүр, кеттік, ана ашық тұр, қашайықшы соған қарай. Мама, өлә, айттым сендерге, шашпаңдар, шашпаңдар деп. Сенбейсіңдер ғой маған. Өлә, мына жер, мына жер немене, заброшка ма? Өлә, қарасай. Мама, мына жер қандай қандай жер? Е, ана бір бірдің үйі емес па? Біз соның үйінде жүрген жоқпыз ба? Анан қарасай, ана жерлерді. Мам, көз. Анан өзі бұзып сындырған ғой ана жерді, қарасай. Ана жерді кәдімгідей ұрып сындырған ғой ана жерді. Мама. Любой. Жүр, кеттік. Жүр, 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 жүр. Тығылайық, құрсын. Жүріңдер, ана талдың артына жүгіріңдер. Өлә, бәрін соның талдың артына тұрыңдаршы тез. Өлә, соның үйі болып қалса не істейміз? Мама. Мына талда бір бір Потапин болып шықпасын. Мә, талдар көп, иә, қайсысы сол екенін білмей қаламыз қазір ше. Потапин көп қой. Көп қой олар. Ту, айттым Мына сендерге. жерден кіріп шықса ше талдан. Ана жерде ашық тұр, достар, қорқамын мен. Өлә. Баласы да болады, иә ше. Уф, енді қалай шығамыз мына жерден? Қазір алдымыздан шығып қалса, не істейміз? Бір бір потопил. Ана, ана, өлә, тағы қимылдап жатыр жел. Жел тұрып жатыр. О, отыр осы жерге, отыр, отыр, отыр осы жерге. Тұр. Мен қазір көріп келемін, мақма, отыра беріңдер. Мә, достар. Мә, достар, әне тұр екен ғой, бәсе, бір дауысы шығып кетті ана жерде. Жер сілкініп кетті ғой, кәдімгідей, достар, ана жерде тұр әні. Ура, не істеймін мен, айтайын ба барып, бізге тиіспеңізші деп? Мама, анау. А, ойбай, мынау билеп жатыр. Е, Раяна, бері келсей. Раяна. Анау билеп жатыр ана жақта. Билеп жатыр анау. Билей алады екен, тура тун-тун сияқты билейді екен ғой анау. Жынды екен ғой. Ш, көріп қояды, былай тұр, қаш, былай көріп қояды қазір сені. Арғы бетке тұрыңдар, көріп қояды қазір сендерді. Осындай жерлерде тұрады. Ана біреуді ұрып жатыр. Кімді ұрып жатыр ана? Ка? Бізге көрінбейтін біреулерді ұра ма сонда, не істейді? Егер қасында туң-туң сахур болса ше. Өлә, мама. Өлә, анау қарап тұр. Тығылыңдар, тығылыңдар, бізге қарап тұр. Іздеп жатыр анау. Өлә, достар. Не істейміз енді? Мама, ана ары бері жүр іздеп. Батишка. Ары қарай кетті. Тығыл, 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 тығыл. Барыңдар ар жаққа. Қыздар, тығылыңдар. Мен жай мына жерден қарап тұрмын. Ана талдың артына бара жатыр. Жүр, тығыламыз, Айару. Талдың артын қарап тұр ар жақта. А, біреуді ұрып жатыр ана жақта, біреумен төбелесіп жатыр. Өлә, ана бері келе жатыр. Қыздар, тығылыңдар, тығыл. Дауыстарың шықпасын, тыныштал. Өлә, достар. Ары қарай кетіп бара жатыр. Өлә, құтылған сияқтымыз ғой. Қыздар, қыздар, шыға беріңдер, ана ар жаққа кетіп қалды, тез қашып кетейік. Жоқ. Ойбай, Айғаным қақта? Жоқ, ана жаңа бір жерге барып көріп келейін деп еді, бір бір потопилді. Өлә, Раяна, мені неғып жібересің сен? Қайдан білейін? Ту, енді Айғаным жоқ па? Ту, не істейміз енді? Білмеймін. Сендер не қарап тұрсың? Сендер әдейі тығып қойдым ғой мына. Ана құтылдық деп жүгіріп қашайық деп жатыр едім енді. Ту, мынау шынымен соның үйі сияқты ғой. Жүріңдер, тез тез кетейік. Бірақ Айғанымды қалай табамыз енді? Айғаным! Айғаным, осындашы, Айғаным, кәні іздейікші, жүріңдер. Айғаным! Ту, енді не істейміз? Қайда енді, Айару? Бір-бірлеріңді қолынан ұстап, ұстап, кәдімгідей қарап отпайсыңдар ма бір-бірлеріңе? Көріңдер, өлә, достар, туқ, енді Айғанын жоғалтып алдық. Жаңа бір-бір дегенше, ана бір-бір ма, не өзі білмеймін да, ары қарай кетіп қалды, соны пайдаланып қашып кетейік деп айтайын десем бұларға. Қашып кетейік десек бұларға, білмеймін ғой. Енді Айғанын жоғал... Ә, енді Айғанын табу керек. Жүріңдер енді, достар. Біз енді Айғанды іздейміз енді. Ту, бірдеңе табу керек. Достар, ту, Раяна, сені дәу қыз ғой деп тастап кетіп едім. Қазір келем деп кетіп қалды ма? Иә, қазір барып бір потопилді көремін деп қызығып кетті ғой соған. Иә. Сендер ұстадыңдар ма, бар ма деп айттыңдар ма? Иә. Иә. Ту. Ол сұрақ сұрағымызға жауап бермеді. Әйтпесе ана жерге ғана кеткен. Ту, айттым әні, соны көріп қойған ғой онда. Уф, жүріңдер енді іздеп соны табайық енді. Ал, достар, бұнымен біздің видеомыз аяқталған жоқ. Тағы да екінші часть түсіреміз. Сіздер не істейміз, достар? Лайк басып кетіңіздер, бізге қолдау білдіріп кетіңіздер. Ұмытпаңыздар. Иә, ал, достар, біз онда іздеуге кеттік Аяруды. Жүріңдер. Келесі видеода кездескенше, всем пока! Пока, достар. Ал, кеттік енді, іздейік. Жүріңдер. Айғаным. Зерешка, кеттік, жүр. Айда.